вместе с символатики. Лучше пора телевизор курген дорос, эпси телефоном кузмот. Барайында мысығымды алғайш. Мысығым, сенің ешің бізді ма? Давайте бір дене істейк шы. Давай, онда мен қазір белеймін. Ал сен болсан, тұныш отырасын. Жарайды ма? Жарайды. Не көресін, балықтарды көр. Ал мен болсан, белеймін. Жарайды ма? Қызымызға айттым ба, қорқып қалып жүрмесін. Қаз сол әтен жеп жатырмын ғой. Қызым, ал әке, не болды? Қызым, біз бүгін ауылға барамыз. Сен үйде жалғыз қаласың, немесе туысқан әпкеңнің үйіне барасың. Не істейсің, өзің біл. Жоқ, мен тосқан әпкемнің үйіне бармаймын. Ол жақта мені ұрсады. Ұрсады. Қорқпайсың ба? Қорқып қалып жүрме, әйтеуір. Тосқан әпкемнің үйіне бара саласың ау деймін. Жоқ, бармаймын. Жарайды, онда өзің білші. Одыншы маған үйде жалғыз қалған ұнайды. Мен кеттім онда, біз барып қазір дайындауымыз керекпіз. Жарайды. Айттым, үйде өзім жалғыз қалғым келеді дейді ой. Қош, қорқып жүрмей ма не? Шымен жетті ма? Енді мен алдамаймын ғой. Онда тез-тез дайындалаға не қып тұрмыз? Сен тез-тез қимылда. Я, сен де бір боянам деп шықпаш қазір. Оянам. Әйтпесе қазір мен тұрым жаман боп қалады. Туу, сенде тез бол енді. Ой, не болды? Қазір тез-тез боламын да шығамын. Күте тұр енді, асықпа. Қазір кішкене-кішкене ғана макияж жасаймын. Болсан енді, саат 7:30 болып кетті. Қош, уже ма? Міне-міне болдым. Қазір помада мен ернімді бойы салайын болдым мене. Ой, бір сенде бір помадан құсын. Міне. Бұлып қалдым, қазір тез ашкем кейін. Мекінде бер. Кеттігенді тез бол. Апсикас кешігеміз. Я, міне шығып бара жатырм. Асық па жәнді? Не болды сонша? Қызым, біз кеттік онда. Сен үйде жалғыз қаласың енді, мысыққа тамағын беріп өзіңде тамағын ішіп, үйді жинастырып қой. Жарайды ма? Жарайды, анашым, ойындамаңыздар. Жарайды, онда біз кеттік, ертең келеміз ғой. Жарайды ма? Күнім сол, мен сен қатысағаным. Ой, анашым, енді бірақпын ғой. Бәрі бірде енді. Анашымдар енді кетіп қалады, енді мен үйде жалғызбын. Ой, уже? Алло, анашым, не болды? Қызым, біздің бөлмеде бір база тұр, соның ішінде кілт бар. Сонымен есікті құлыптауды ұмытпа. Окей. Қайсы мына сары ма? Я, алтын түстес. Болды, мені таптым, қазір алып жатырмын. Я, қызым, сонымен есікті жақсылап құлыптап ал. Әйтпесе үйге біреу-міреу келсе, ашпа, жарайды ма? Жарайды. Түсіндім. Қазір, сау болыңыз. Есікті құлыптадым, енді бұны қорап жағасап қояйын. Болдым, енді барып теледидар көрейін. Қарным ашып кетті. Сенше қарның ашы, онда саған тамағыңды берейін. Кел, қаз саған наумайды тамақ. Олам қап жүрмесін, нау болмай қап құрсын. Болды, саған тамағымды бердім, енді тамағымды бердім, енді өзім барып тамағы жүрім керек. Сен де мияқты отырам дейсін ба? Туу, бергел.
Өзіңді келе алмайсың ба? Мен сені көтеріп жүрмін керек. Хотя бы тамағыңды кесем болады ғой. Так, мынаған енді сүтін немесе суын құйып беремін. Ой, бұл мысық сүт жоқ екен. Ладно, су іше салшы, ештеңе етпейді. Дегенмен мен өзіме тамақ жасауым керек. Не бар мына жақта? Жұмыртқа қуыра салайыншы. И тофи. Так. Туы бәрі қайта кеткен. Шәугім бәрі. Әрең таптым өте ең астына түсіп кетіпті. Кофеді пісірмейді, а? Все болды. Ой, бұл жұмыртқан күйіп кесе жазапты ғой. Құрсын шешеді алдай. Алайында шайымды құйып, ішіп алайын. Наконец-то болдым. Старты кешке қарай жуармын. Мысықта тамағым тұрыпты ғой. Жүрей салайын. Шаршап тұрмын. Барып ұйықтап аламын ау деймін. Мысығым қайда? Мысық? Умка қайдасың? Умка? Қайда? Ту, умка, иди мындасың. Мен сен таппай жүрсем, неге мысықсың сен? Тегі жоғалып кетіп. Екінші былай маған пранк жасауды қой. Түсінікті ме? Мен барып оданша ықтайын десем, ақша қайда? Жарайды, ақша бөлмелерінде шығар. Анашы мен әкешімді қарайын. Бәсе, міне түрекен ғой. О, 10 000 теңге. Бұған мен мектепке буфеттен тамақ алармын. Енді бұл ақшаны бөлмеме қойып қояйын. Ешкім тауып алмайтындай жерге. Осылай мен қатты шаршап ұйықтап қалдым. Солай біраз уақыт өтіп, қарасам сағат 7 болып қапты. Мен шаршап ұйықтап қалыппын әйтеуір. Солай менің будильнигімде шырылдады. Ойбай, шошып кеттім ғой, будильник екен ғой. Шошып кеткенім қалай кетті. Тезірек кешкі асымды дайындайын. О, картоп пен тауға да бар екен. Осылармен тамақ жасайын. Бағанағы ыдыстарды осылай мен шайып алдым да, тамағымды сол бағанағы ішкен ыдысыма салдым, өйткені мен экономикпін. Осылай мен тамағымды тойып ішіп алдым, өйткені менің қарным қатты ашты. Және ыдысты да жуайын деп шештім, өйткені бағана мен жумап едім. Сол үшін қазір тезірек жуып тастаймын. Наконец-то ыдысымды жуып болдым.